Жуырда халықаралық бизнес университетінде жүрек жылуы атты қайырымдылыққа бағытталған республикалық пікірсайыс турнирі өтті. Жалпы жоба 4 жыл бұрын бастау алған. Ал таза пікірсайыс форматында 2 жылдан бері өтіп келеді. Жобаны жасауға мұрындық болған осы университеттің студенті, талапты шәкірт Тамабеков Әбілқайыр бауырымыз. Студент болып осы халықаралық бизнес университетіне түстім. Сол кезде қоғамдағы жағдайлар, группаластарым, жаңағы достарым, балалар үйі бар, осындай ауру балалар бар, кішкене мүгедек балалар бар. Сол кісілерге көмектесейік деген мақсатта өзіміз 12-15 мың стипендия алдым, сол 1000 теңгеден ай сайын бөліп барып жүрдік. Көп қаржы жиналмады. Азын-аулақ қаржы болғаннан кейін ешқандай көмегім тиіп жатқан жоқ сияқты болып сезілді өзімізге. Содан кейін неге жасымыз 18-ге келді, бір үлкен жоба жасамасқа деген жігіттермен ой туды. Үлкендеу бір қолымыздан келеді ғой елдерде. Содан ең алғаш жүрек жылу атын ойластырып 1 ай бойы ең алғаш жүрек жылу деп оқушылар сарайында 800 адамға концерттер жасадық. Оның билеттерін арзан бағамен 200-300 теңгеден 2 күн ішінде Арбат деген бар ғой, Жібек жолы, Абылайхан көшелерінің қиылысында. Сол жерде жүріп 2 күнде 800 билет сатып, 132 мың теңге қаржы жинап, номер 1 облыстық балалар үйіне компьютер, жаңағы перделерін, жабдықтарын алып берген болатынбыз. Жетімдіктің салқыны жанын қарыған қам көңіл балаларға қуаныш сыйлау жігіттердің әдетіне айналған. Тіпті пікірсайыс жарыстарының өзін мүмкіндігінше қайырымдылық шараларына пайдалануға тырысып келеді. Пікірсайысшы бауырларымыздың ай сайын немесе жылына 2 рет жарналы түрде турнир өткізіп жүрген көрдік. Ол жиналған қаржының барлығын өздеріне сыйлық қалып жүрді. Содан ой келді, бауырлар, осылай істейік. Жиналған қаржыларды сыйлық алып жүрік басқа турнирларды. Жинайық қаржыны, жиналған қаржыны қоғамда көптеген жағдайы төмен азаматтарға, мұқтаж жандарға көмек көрсетейік деген мақсатпен осы турнирді бастаған болатынбыз. Былтыр қалалық деңгейде өтті пікірсайыстан. Биыл енді қалалықтан жоғарыға көтерілейік, республикалық деңгейге шығайық деген ниетпен республикалық деңгейде жасап отырып. Бұл жолғы додаға Астана, Қызылорда, Тараз, Шымкент қалаларының пікірсайысшылары жиналыпты. Ұйымдастырушылардың алдағы уақытта қайырымдылық шарасының аясын кеңейтпек деген ниеттері бар. Ойын 2 түрлі форматта өтті. Екеуінен де ақтық сайысқа Астана мен Қызылорда қалаларының ойыншылары шықты. Өткен жылы, Алла разы болсын, осы бір үлкен шара өткен екен. Мен оны әлеуметтік желіден көрдім, өте бір разы болдым. Сонда бір ой болған. Осында республикалық қылса, жалпы үлкен жағдайда қалай болады екен деген. Алматы қалалық қылып ұйымдастырған кезде бұл турнирге қатыса алмай қалдық. Өйткені біз Қызылорда облысына, біз бұл республикалық қылған кезде ғана біз келуге мүмкіншілігіміз болады да. Иншалла ол арманымыз орындалып, бүгінгі үлкен республика көлемінде турнир болып жатыр. Атының өзі адамға шоқ сыйлайды, жүрек жылуы деген. Бұл шынымен де пікірсайысшылардың тек қана интеллектуалды жастар емес, шынымен де Қазақстан алға сүйрейтін рухани жағынан да бай жігіт пен қыздар екенін мойындататыны сөзсіз. Республикамыздың түкпір-түкпірінен жиналған ойыншыларға турнир пікірсайысқа келудің сылтауы ғана. Негізгі мақсат өткізіліп отырған игі шараға үлес қосып, сауап жинау. Бұл жолы қайырымдылық акциясынан түскен қаржы Шымкент қаласының 27 жасар тұрғыны Сауытбеков Дәурен бауырымызға бұйырды. 6 жыл бұрын құрылыс саласында қызмет етіп жүріп, жазатайым 8 метр биіктіктен құлап, мойын омыртқасын зақымдаған. Содан бері қозғалыссыз күй кешіп жүрген Дәуреннің үйіне жүрек жылуы жобасының ұйымдастырушылары арнайы барып, бейнекамераға түсіріп келіпті. Құрметті бауырларым, осы жастар ұйымдастырып отқан турнирдің жүрек жылу турниріне ұйымдастырушылар, қатысушылар, атсалысушылар, баршаңызға рахмет, көмек қолын беремін деп жатқандарыңызға. Мен маған келген денсаулығыма байланысты бара алмаймын. Үйден Құда қаласа біреуі барады. Осы барша студенттерге көмек беріп жатқан халқыма көп-көп рахметімді айтамын. Қайырымдылық шарасы тек пікірсайыспен шектелмеген. Бір күн бұрын келушілерге арнап тамақ жәрмеңкесі ұйымдастырылған. Жиналған көпшілік түсетін қаржының қайырымдылыққа баратынын білгендіктен, оның бағасына да қарамай сатып ала бастаған. Оған жарналық турнирдің ақшасын қосыңыз. Сонымен Дәуреннің еміне жиналғаны 310 мың теңге. Көп түкірсе көл деген осы болар. Бүгін мен бір ішімне қуанышым, менің жатқан баламды бір орнынан тұрғызғандай болдыңдар. Әрқашанда осындай студенттер Алланың нұры жаусын,
жүректеріне Алланың несі ұяласын. Мен өте ризамын сендерге жастар. Ертең дүниеде мен өліп қалсам да мына артындағы балам кішкене жәутеңдеп қалып кетпесін, ел қатарына қосылсын деген әкелік мақсатым. Бәрін көмек көрсетіп жатқандарыңа рахметімді айтамын. Дәуреннің еміне жиналған қаржы көпшіліктің көзінше әкесіне табысталып, жария садақа жасалды. Жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын. Келген қонақтар да жиылған көпшілікте ризашылықтарын білдірді. Дәурен бауырымыздың ішкі жан дүниесін түсініп, оған еңсесін көтеруге, ерік жігерін көтеруге, сондай жастардың атынан пікірсайыспен айналысатын Алматы қаласының интеллектуалды белсенді жастардың басын біріктіріп, жарыс ұйымдастырып, сол арқылы қайырымдылық қолдау көмегін ұйымдастырып отырған халықаралық бизнес университетіне үлкен алғысымызды білдіргіміз келеді. Мен бұл шараға екінші рет келіп отырмын. Былтырғы жылда қатысқан болатын. Жас бауырларымыздың осы тағдыр тәлкегіне түскендерге болысуға әрқашанда дайынбыз. Бірге көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Сондықтан баршамыздың бірігіп көтергеніміз сол балаға бір кішкене болса да өзінің бір көмегін тигізсе деген ойымыз бар. Ақын Сабырадай әр қазақ менің жалғызым деген. Осы қағиданы берік ұстанған жанашырлар бұл шарамен ғана шектелмей, аясын кеңейтіп, басқа да жобаларды қолға алсақ дейді. Алла істеріне береке берсін. Барша бауырларымыздың ойы бойынша бұны барлық қалалар ретінде үлкен бір желі ретінде өткізсек деп ойлап отырмық. Себебі қызылордалық бауырларым сондай бір ұсыныс тастаған болатын. Өзіміздің ойымыз бір жерден тұспа тұс келді. Яғни жүрек жылуы турнирі бүгін Алматыда өтсе, қайырымдылық турнирі пікірсайыстан, келесі жолы өзінің дәстүрі ретінде басқа қалада өтсе деген үлкен бір ниеттеміз. Бұл ниетті ортаға тастай отырып, үлкен бір қолдау тауып отырмыз. Университет қабырғасына келгелі, пікірсайысқа қатысқалы, мен көптеген өмірдің құндылығын түсіне бастадым. Өмірдің құндылығы ол байлықта емес. Соныға түсіндім. Солны мен өзімнің клубтастарыма соны жеткізгім келеді. Қатысып отқан командаларда болсын, жай келіп отқан қонақтар да болсын, өте толқу үстінде екінші жыл өзінің нәтижесін беріп жатыр. 2 күнге созылған пікірсайыс турниріне республика бойынша 55-ке жуық фракция келді. Үміт ақталды. Жобаның тікелей ұйымдастырушысы Тамабеков Әбілқайыр бауырымыз шетелдегі қалған 1 жылдық оқуын аяқтап, қайырымдылықтың аясын кеңейтіп, жүрек жылуы 5 шарасын жоғары деңгейде атқаруға ниет етіп отыр. Алла сауаптан жазсын.